Баршаңызға таң нұрлы болсын. Біз тікелей эфирде Таңшолпанды ары қарай жалғастырамыз. Студиямыздың құрметті мейманымен таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасының тұңғыш еңбек ері, алтын жұлдыз, отан ордендерінің иегері, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, Алматы қаласының және Жамбыл облысының құрметті азаматы Миразова Аягүл Төреқызы біздің бүгінгі құрметті қонағымыз. Аягүл апай, қош келдіңіз Таңшолпанға. Қайырлы таң. Аягүл апай, сіз 1991 жылы Алматы қаласындағы нөмірі 159-шы Ыбырай Алтынсарин атындағы мектеп гимназиясының негізін қалап, ұзақ жылдар осы білім ордасын басқардыңыз. Бүгін енді құрметті демалыстасыз, дегенмен өзіңіз басы қасында жүріп ашқан мектебіңізден алыстап кетпеген шығарсыз. Әрине, себебі мектептің өзіңнің балаңдығы енді сол басынан бастап сол мектептің биікке жетуіне біраз еңбек сіңірдім деп айталам. Соның енді төмендемей, одан да биіктен көруіне қазіргі еліміз қойып отырған талаптарға сай болуына әрине мен де өз үлесімді қосып жатырмын. Жақсы, оқушылардың, шәкірттеріңіздің енді бүгінгі жетістіктері қалай болып жатыр білім жолындағы? Тәубе деп айтайық, жетістіктері жақсы. Балалардың әрине мынау бірыңғай ұлттық тест өтпей бір нәрсе деп мақтанудың өзі қиындау. Дей тұрған менен жыл бойында балалардың көрсеткіші жаман емес. Және дағы мына олимпиада, ғылыми жоба, түрлі жарыстарда балалардың үлкен-үлкен жетістіктерге қолдары халықаралықта қолдары жетті. Енді үлкен үмітпенен тек қана тілек осы бірыңғай ұлттық тестті өздерінің ойлаған мынау білім көрсеткішіменен жоғары дәрежеде бітіріп, балаларымыздың жүзінен күлкі кетпей, бізді де өздері де мәре-сәре боп, ата-ана бар, бала бар, және ұстаз бар, бәрінің бір бірлескен еңбегінің нәтижесін көріп, өз мамандықтарына аман есен түсіп, еліміздің үлкен-үлкен азаматы болсын екен деген тілек. Құрметті көрермен қауым, студия мейманына қояр сауалдарыңыз болса, әдеттегідей бізге қоңырау шала аласыздар. 261-55-05 біздің байланыс телефонымыз, Алматы қаласының коды 8727. Аягүл апай, Алматы ақшамы газетінің 29 наурызда шыққан бір санында Мырзатай Жолдасбеков ағамыздың «Қоғам өзінің даму жолымен жүргені абзал» деген бір мақаласы жарық көрді. Онда көтерілген негізгі тағырыптардың бірі мына білім саласындағы көптеген сансыз реформалар. Осы реформалар жайында сіз не дейсіз, қандай пікір білдіресіз? Мырзатай ағамыздың мақаласын мен де оқыдым. Өте оқысынды қандай ой айтса да өте дөп айтады ғой. Мына халықтың, елдің келешегі, болашағы үшін оқысы әсіресе мына оқулықтар ол оқушының конституциясы деп айтқан сөзі шын мәнісінде оқулық деген ол оқушының да ұстаздың да ата-ананың да басты білімнің әлгі алғашқы содан білім алады сол бойынша ары қарай өсіп дамиды соған айтқан пікірі содан кейін реформалардың көп болып жатқаны рас әрине еліміз дамып жатыр еліміз мына әлемнің 30 еліне қосыламыз дегеннен кейін ол қай салада болмасын өзгерістер болу керек, оңды өзгерістер. Өзімізге сай, елімізге сай, халқымыздың бар жинаған терген құндылықтарына сай орындалу керек екендігі ол сөзсіз. Сол жайында біраз ой қозғаған мен ризамын. Елімізде енді қолға алынып жатқан тағы бір үлкен мемлекеттік бағдарламалардың бірі ол рухани жаңғыру. Осы мектеп оқушыларына арнап жазылатын оқулықтар жазған кезде осы бағдарламаны негізге алу керек емес пе? Өте дұрыс айтасыз. Міне рухани жаңғыру. Бұл халықтың мынау сондай бір үлкені бар, кішісі бар бәрінің жүрегін жылытқан, өте шат көңілге бөлеген үлкен дүние болды. Елбасымыздың осы болашаққа бағдар рухани жаңғыру. Әрине, рухани жаңғыру отбасынан бастап, ол мектеп қой енді мына біздің келешегіміз, болашағымыз жастарды бірінші біліммен сусындататын және отбасында берген тәрбиені ары қарай тереңдететін ол мектеп ұстаздардың қолында.
Сол себептен ол оқулықта да, тәрбие, бірінші тәрбиеде, екінші оқулықта ол деген өріліп беріліп отыру керек. Соған негізделу керек. Жақсы. Аягүл апай, өзіңізге сұрақ қоям деп хабарласқан көрерменіміз бар екен. Шығыс Қазақстан облысынан Гүлсім ханым. Сіз эфирдесіз, қайырлы таң. Тыңдап отырмыз. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз. Айта беріңіз, сәлеметсіз бе? Мақсы сөйлеп жатыр. Гүлсім, біз сізді тыңдап отырмыз. Сәлеметсіздер ме? Иә. Мен Аягүл ханымға сұрақ қояйын деп едім. Қойыңыз. Мен де осы білім саласында 41 жыл еңбек еттім. Иә, 41 жыл еңбек еттім, ұстаз болдым, қаншама оқушылар тәрбиеледім. Бұл деген біздің болашағымызға қосқан үлесіміз деп ойлаймын. Енді Аягүл ханым да үлкен еңбектер сіңірген екен. Мен осы ұстаз деген қауымның алдында қашанда мен бас ием, өйткені олар болашағымызды тәрбиелейтін адамдар. Енді қарап отырсаң, ұстаз өзінің тек қана білімімен емес, өзінің көркімен де, сымбатымен де, әсемдігімен де, киім киісі, отырыс тұрысының барлығы мына кісінің өзі өнеге мектебін көрсетіп тұр. Сол үшін сізге ең алдымен алғысымды білдіремін. Екінші айтайын деген қояйын деген сұрағым, біз қазір енді латын алфавитіне көшіп жатырмыз ғой. Осы бұрыннан бері шығып жатқан мына құнды-құнды кітаптарымыз, солардың барлығына келер ұрпақтың оқуына кедергі болмай ма? Біз асылдарымыздан айырылып қалмаймыз ба? Осы латын алфавитіне көшудің соншалықты тиімді жақтарын айтып берсеңіз, одан кейін біз рухани жаңғыру деп жатырмыз. Мынау 5-ші класта не бар? Тұрмыс салт жырлары. Міне бұл біздің ұлттық болмысымызды танытатын, қазақылығымызды көрсететін, тәрбиелейтін, ұрпақ тәрбиелейтін ең бір тиімді дүние, соны 5-ші кластан алып тастады. Мен осыған жүрегім ауырады. Қазір мен де осы неде зейнеткерлікте отырмын. Жақсы, Гүлсім ханым, біз сіздің ойыңызды, сауалыңызды түсіндік. Қазір енді студия мейманы сіздің сұрағыңызға жауап береді. Қоңырау шалғаныңызға көптен көп рахмет. Өзіңізге екі сұрақ қойып отыр. Бірі латын қарпіне көшуіңізге байланысты. Осы көшіміз көрікті болу үшін расында да не істеуіміз керек? Енді елбасы үлкен-үлкен тапсырмалар берілді. Солар орындалып жатыр. Ол келешекті ойламай жасалынып жатқан дүние емес. Бұл өте тиімді де болады. Кейін соның рахатын көрген кезде біз басқаша енді кейде ойлар болады ғой, енді шынында да енді осы күнге дейін шығып келді мына кириллица менен, сол қалай болар екен, сол құндылықтар аударылмай қалып қалар ма екен деген сияқты мен ойлаймын. Біздің оқушыларымыз үшін, қазіргі мына жастарымыз үшін латын қарпінің қиындығы тумайды. Өйткені олар мына компьютердегі білесіз, сол латынның әріптеріменен жазылған ағылшын тілін оқиды, қазір тереңдетіп оқып жатыр, балабақшадан бастап жатыр тіпті де. Олар үшін оған көшу соншалықты қиын болмайтын, енді бәрі ұстаздар да бәрі де біледі. Ал енді құнды дүниелер ол қалып қоймайды. Міне, егер оқулықтар сол құнды дүниелерді түгел өзіне ендірсе, оқыту әдісі ол бөлек нәрсе, оқыту технологиясы деген. Елдің өскелең елдің оқыту әдісін алу керек. А бірақ оқулық тұнып тұрған өзіміздің жаңа мына кісі айтып отырған. Жас ерекшелігіне қарай, мына қай кезде беруге болады ол жаңа салт дәстүр жырларын, одан басқа да толып жатқан дүние бар. Біраз кісінің жүрегін ауыртып жүрген. Міне, соларды ескеріп, көп айтса, халық айтса, қалып айтпайды дейді ғой. Сондықтан халықтың айтып атқан ойларын, соны, жаңа Мырзатай ағамыз айтпақшы, соны електен өткізіп, соны жоғалтпаудың. Біздің ең құндылықтарымыз сол ата-бабамыздан қалған. Біздің салтымыз да, дәстүріміз де, әдетіміз де, ғұрпымыз да әрине бірінші тіліміз. Мен ойлаймын, жоқ, біз көшуіміз керек. Ол өте дұрыс дүние. Бұл түрік тілдес халық, біраз мемлекет бұдан көш үлгері бұрын көшіп кеткен. Ал біз енді мінекей нүктесін қойды ғой. Сондықтан біз ел боп, жұрт боп соның дұрыс пайдалануына және оның дамуына өз үлестерімізді
қосуымыз керек. Енді зейнетте отырған ұстаздар, ана кісіге үлкен рахмет айналайын. Сондықтан ол ой айтқан кісілер, ол бейжай қарамайды деген сөз болашаққа. Рахмет айтам. Енді тіл дегеннен шығады, Аягүл апай. Қазір бірінші сыныпқа барған балаларға бірден үш тіл оқытылады. Қазақ тілі, орыс тілі, ағылшын тілі. Осыған қатысты біраз зиялы қауым өкілдері қарсы пікірлерін де білдірді. Сіздің ойыңыз? Мен де тура солай ойдамын. Себебі әсіресе мынау қаланың балалары, мына өзіміздің Астана, Алматы, осындай үлкен қаланың балалары, мына біздің тілімізді, өз тілімізді, мемлекеттік тілімізді, біздің атамыздың тілін соны еркін түрде игеріп жатыр дегенге әлі айта алмаймын. Өйткені олар былай сөйлеуді білгенмен терең сөздің мағанасын түсінбейді. Әдеби терең бара алмайды. Міне өздерінің ойын терең айта алмайды. Біз соған жету үшін олар есесіне екінші тілге жетіктеу. Соны манан өсіп, соны менен жетіліп, үйткен ата-аналары сол тұрғыда тәрбиеленген, сол тілде көбісі білім алған. Сондықтан әрине кішкене кештеулетіп бастаса болар еді деп ойлайым. Бұрын сол екінші сыныптан бастады, тіпті бесінші сыныптан бастады ағылшын тілін. Енді ағылшын тілін үйрену ойын арқылы енді соншалықты бір нұсқаны латынға көшіп тіпті де нұсқаны келмейді. Дегенмен ойланатын нәрсе, анау бірде бір елде ерте басталмайды екен ғой, енді біз де соны елеп ескерсек дейсіз ғой. Елесек дұрыс болар еді. Жақсы, ойыңызды түсіндік. Енді сұрағым келіп отырғаны, қазіргі қоғамға, жалпы жұртшылыққа қуаныш сыйлаған мемлекеттік бағдарламалардың бірі десек те болады, елбасының 5 әлеуметтік бастамасы. Бұл жайында өзіңіз де білесіз, хабардарсыз. Осы бағдарлама жайында, осы бастама жайында сіздің ойыңызды білсек. Өзі жыл қуанышқа толы болды. Біздің Наурыз айымыз ерекше ай, ол құтты ай. Сол бірінші Наурыздан бастап, алғыс айту күнінен бастап бір қуаныштарға толы болды. Елбасының осы берген 5 тапсырма бастамасы, үндеуі халыққа, бұл барлығымызды көкке шығарғандай бұл, тек енді оның орындалуы. Мысалы, мен ұстазбын ғой, енді ұстаздық мінекей 50 жылға жақындап қалды, ұстаз болып келе жатқаныма. Сол мына айлық қанша мынау көтерілгенменен, бұл енді бәріне бірдей көтерілген жоқ. Қазір мысалға 30% деген, ол жаңа бағдарламаны келе жатқан соны игергендерге қосылып отыр. Ол 11-ші сыныпқа дейін жеткенше біраз жылдар бар. Сонда мына ұстаздарымызға ең бір байлықтың біреуі, бірінші әрине денсаулық, екінші баспана. Міне осы баспананың қол жетімділігі 19-ші жылдан бастап ескерілгені, одан кейін мынау салық төлеуді төмендету керек екені, мынау одан басқа мына гранттың көбеюі, және ол техникалық білім алған мамандарға және ауыл шаруашылығын көтеру керек екендігі, бұл өте-өте қажет нәрсе. Ал енді техникалық ғылымды игертетін жастарымызды көбейту үшін мектепте жаратылыстану бағытындағы пәндерге көбірек көңіл бөлініп, мына мазмұн өзгермейді де, сағаты кемей береді, кемей береді. Мына біздің оқулығымыздың мазмұны атам заманнан деп айтайыншы сізге, көбеймесе азайған жоқ қой. Есесіне оның ған бөлінген сағат саны кеміп келе жатыр, кеміп келе жатыр. Бұл бір қатты ойланатын нәрсе. Білімсіз қалу деген содан шығады. Ана бүгінгі оқытқанды оны тиянақтап, сіңіріп баланың бойына, содан кейін барып келесіге көшіп отырмаса, ол ат үсті жүгіріп өткендей болады. Сол себепті бұл бастаманың, бұл 5 тапсырманың кереметтігі қай-қайсысын алсаңызда,
бірде-бір саласы біздің елімізді, халқымызды, елімізді өсіретін, халқымызды қуантатын дүние. Жақсы. Аягүл ханым, біздің сұхбатқа берілген уақытымыз ақырындап соңына таяп келе жатыр екен. Енді соңына таман жеке басыңызға қатысты бір сауал қоя кетсем. Биыл сіз үшін ерекше жыл, мерейтойыңызды атап өтесіз. 1995-нің 15-інде біздің білімімізше 70-ке толасыз, иә? Мерейтойыңызды енді қалай өткізбексіз? Үлкен дүркіретіп той жасайсыз ба? Енді ол туралы ойлап, соншалықты өзім онша жақсы көрмеймін. Мына енді бала шағаның тойы ол әрине ата-ананың парызы, оны қатты ойланып, ал өзімнің тойларымды ондай дүркіретіп бейтейін, сүйтейін деген жоспарымда онша жоқ. Мен қарапайым түрде ғана атап өтем дейсіз ғой. Әрине, енді бұйырғаны болар, айналайын. Тағы бір сауалға өтейінші, Аягүл апай. Жұбайыңыз, Жұмабай ағамызбен екі ұл бір қыз тәрбиелеп өсірдіңіздер, иә? Бүгінде бес немере сүйіп отырсыз. Бір ұл екі қыз, кешірім өтінемін, иә? Бүгінде бес немере сүйіп отырсыздар, иә? Немерелеріңіздің білімдегі жетістігі қандай? Қысқа да нұсқа айта кетсеңіз. Жақсы, енді ол біреу әлі кішкентай ұлдардың, бірі ол бірінші класқа барды, жақсы оқып жатыр. Ал үлкені қазір Англияда оқып жатыр. Өте жақсы оқып, міне енді өз мектебімізден алды ғой сол білімді. Сол жерге барып, ана тестерінің бәрін беске тапсырып, міне сондай риза етіп жүр. Мен егер баланың ынтасы болып, ұстазы жақсы болса, ата-анасы көңіл бөлсе, баласын дамытуға, мен ойлаймын, біздің беретін, біздің елімізде алған білім ол қай жерде де өзін ақтап, ары қарай толықтыруға мүмкіндігі бар. Ол баланың қабілеті, соны шыңдау, ата-ана, ұстаз деген қауымға бірден-бір тиісті баладан бөлек. Аягүл апай, таңғы уақытыңызды бөліп, Таңшолпанға келіп, осындай сұхбат өрбіткеніңіз үшін сізге көптен-көп рахмет, алғысымызды білдіреміз. Рахмет, айналайын. Құрметті көрермен қауым, Таңшолпан бағдарламасында қонақта Қазақстан Республикасының тұңғыш еңбек ері, Алтын Жұлдыз Отан ордендерінің иегері, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Алматы қаласының Жамбыл облысының құрметті азаматы Миразова Аягүл төреқызы қонақта болды. Ұлттық арнадан ұзап кетпеңіздер, қазір біздің эфирімізде шағын ғана аңдатпа, одан кейін Таңшолпан Елорда төрінен жалғасады, ал Алматы студиясы бүгіндікке осы тұстан өзінің жұмысын аяқтайды. Күндеріңіз сәтті болсын ағайын.